Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге Тілдарын облыстық тілдерді оқыту орталығының оқытушысы Сайран Тұрсынбайқызы. Добрый день, уважаемые зрители! Вместе с вами преподаватель областного центра обучения языкам Тілдарын Сайран Тұрсынбайқызы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы біздің мектеп. Тема нашего сегодняшнего урока – наша школа. Жаңа сөздермен танысамыз. Познакомимся с новыми словами. Мектеп, школа. Мектеп, школа. Мұғалім, учитель. Мұғалім, учитель. Оқушы, ученик. Оқушы, ученик. Оқулық, учебник. Оқулық, учебник. Сынып, класс. Сынып, класс. Кітапхана, библиотека. Кітапхана, библиотека. Мұражай, музей. Мұражай, музей. Асхана, столовая. Асхана, столовая. Түлек, выпускник. Түлек, выпускник. Қабат, этаж. Қабат, этаж. Жарық, светлый. Жарық, светлый. Кең, просторный. Кең, просторный. Әдемі, красивый. Әдемі, красивый. Қызықты кітаптар, интересные книги. Қызықты кітаптар, интересные книги. Әртүрлі әдебиеттер, разная литература. Әртүрлі әдебиеттер, разная литература. Сөздік, словарь. Сөздік, словарь. Сол жақ, левая сторона. Сол жақ, левая сторона. Оң жақ, правая сторона. Оң жақ, правая сторона. Жинау, собирать. Жинау, собирать. Енді осы тақырыпқа байланысты мәтінді тыңдаңыздар. Теперь прослушайте, пожалуйста, текст к новой теме. Біздің мектеп 3 қабатты. Наша школа трехэтажная. Мектептің іші кең, жарық, жылы және таза. Внутри школа просторная, светлая, теплая и чистая. Мектепке кіргенде сол жақта асхана, оң жақта кітапхана бар. Когда заходишь в школу, в левой стороне есть столовая, в правой стороне библиотека. Біздің кітапхана үлкен. Наша библиотека большая. Онда оқулықтар, сөздіктер, қызықты кітаптар, әртүрлі әдебиеттер бар. В библиотеке есть учебники, словари, интересные книги, разная литература. Екінші қабатта бір мұғалім бөлмесі мен 33 сынып орналасқан. На втором этаже находится учительская и 33 учебных кабинета. Өз мұражайымыз бар. Есть своя библиотека. Мұражай материалдарын мектеп мұғалімдер мен оқушылар, түлектер жинаған. Материалы для музея собирали учителя, ученики и выпускники. Осымен кезекті сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше. На этом очередной урок закончен. До следующей встречи.